Облыс орталығында жол патрульдік полициясының қос қызметкері арам жолмен ақша таппақ болған. Оқиға сәуірдің 24-ті күні Батырбаян көшесінде орын алды. Аслан Құсайынов пен Фархат Кәкенов Лада Ларгус маркалы автокөлігін тоқтатады. Жүргізушіні қызметтік көліктеріне отырғызып, қарсы бағыттағы жолға шығып кеттің деген айып таққан. Заң бұзушылықты жасыру үшін шенділер азаматтан 150 000 теңге талап етіпті. Жүргізуші куәлігінен айырылып қалуға қорыққан тұрғын айтқан соманы қолдарына ұсынған. Бұл уақытта қос қызметкер темір тұлпарлы арындағы бейнерегистраторды сөндіріп тастапты. Қалтасы қағылған жүргізуші өзінің жол ережелерін бұзбағанына сенімді болып, полицейлердің үстіне арыз жазған. Кейін қолықтарын іске асырған қызметкерлерге барып ақшасын қайтаруын сұрапты. Сәйкесінше Аслан Құсайынов пен Фархат Кәкенов 150 000 теңгені қайтарған, алайда жазадан қашып құтыла алмады. 12 октября 2021 года приговором Петропавловского городского суда. Қазанның 12-сі күні Петропавл қалалық сотының үкімімен алаяқтық жасаған үшін Аслан Құсайынов пен Фархат Кәкеновке 1 миллион 500 мың теңге көлемінде айыппұл тағайындалды. Сонымен қатар енді екеуі де мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан өмір бойына айырылды.